Армысыздағайын қайырылгеш қымбатты көрермен, Ашық әңгіме хабарының бүгінгі қонағы әнші Дәурен Сейітжанов. Дәурен, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Ақжайықтан Алматыға кеттіңіз, қайтадан өскен ортаға оралдыңыз. Жалпы Алматы сіз үшін не берді? Біріншіден Алматыда дүниеге келгем, негізінде. Оралда өскенім рас. Оралда нағашы атамның қолын өстім. Сейітжанов Нұртығали деген Ұлы Отан соғысының ардагері, Қазталовка ауданында ішкі істер бөлімінің басшысы болған. Кейін 2008 жылы Алматыға барып, сол үлкен қаланың тірлігін көрейін, ортаны көрейін, өзімді көрсетейін деп қойдым. Алматы мен үшін көп нәрсе берді. Ең бастысы, өзім дүниеге келген номер бірінші перзентханада 30 жылдан соң Айдана деген қызым дүниеге келді. 2 жылдан кейін кенже қызым Айша, ол да дәл сол перзентханада дүниеге келді. Мен үшін өте бір маңызды, қуанышты жағдай. Алматы маған жаңа отбасы берді, жаңа достар берді, жаңа әндер берді, таныстықтар берді. Жалпы бағаланбас бір үлкен өмірлік тәжірибе. Өскен ортаға оралуыңызға не себеп болды? Сағыныш па, әлде қызмет па? Жалпы Алматыға кеткенде де мен ол жаққа тұрақтаймын, сол жақта қаламын деген мақсат болған жоқ. Бір уақытша өмірдің бір кезеңін өткізейін деп барғам. Бірақ түбі Оралға оралатыным белгілі болды. Белгілі болды. Дауысыңыз ерекше. Жалпы талғампаз әншілердің қатарындасыз десем, қателеспейтін болармын. Сіз үшін ән таңдау қаншалықты қиын? Маған бір қарағанда сіздің репертуарыңызда әндер аз секілді көрінеді. Саны көп, сапасы жоқ әндер болғаннан гөрі бір сапалы, тәрбиелік мағынасы бар ұрпағымызға. Артан еріп келе жатқан әні қарындастар ма дегендей. Сондай бір әндер орындаған жақсы көремін. Аз да болса бір сапалы дүние шығарған жақсы көремін. Әндеріңізді бірінші кімге тыңдатасыз? Қасымдағы араласып жүрген ортама, достарыма, сүйген жарыма тыңдатамын. Солармен ақылдасып отырып. Аранжировка жасайтын бауырларым, музыкант бауырларға тыңдатамын. Ең бірінші алдымен әрине өзім. Бір әнді жоқ дегенде бір жарты жыл пісіру керек, дайындау керек деп ойлаймын. Талант Арғынғалидің сөзіне жазылған Лұқпан жолдасовтың Өмір деген, сондай-ақ Ергенмен бірге Асыл арман деген әндерді орындап жүрсіз. Жалпы әндеріңіздің қай-қайсын алып қарасақ та философиялық мәні бар, мәнді мазмұнды әндер. Сіз үшін әннің мазмұны, мәтіні қаншалықты маңызды? Өзіңіз таңдайсыз ба? Әрине, иә, өзім таңдаймын. Өзімнің көңілімнен шықса, өзімнің жаңағы өмірде басынан өткерген нәрселер болса ішінде, мысалға жаңағы өзіңіз айтқан Талант Арғынғалидің сөзіне жазылған Ұлықпан жолдасовтың әні Өмір деп аталатынын мен басында білмедім. Ұлықпан аға бірінші әуенін берген сөзсіз. Бұл ән не туралы болады, қалай болады деп жүргенде Өмірден Ержан Серікбаев өтіп кетті. Ержан ағам жерге түскен келесі күні менің жалғыз бір әке бір анадан туған Нұрлан деген жалғыз бауырымнан айырылып қалдым. Сон кейін Талантқа хабарласып айттым. Осындай бауырларымызды бар кезінде бағалай білейік. Сондай уақытта жазылған ән болған. Ергеннің жаңағыдай алдымен оның да әуені болды. Кейін Ринат Зайтов бауырым телефон шалады. Ергеннің бір әні бар екен ғой, екеуіңізге мен жақсылап бір сөз жазып берейін осыған деп. Ринат өзі ешқандай гонорарсыз, ешқандай жаңағы арамызда ондай қарым қатынас емес, кәдімгідей аға дос бауыр болып араласып жүрміз. Иә, сол Ринаттың жазып берген сөздері
ол да бір нашар дүнием болған жоқ сияқты деп ойлаймын. Керемет ән. Ергенде, я, керемет ән шығу өзде. Талантты, мұқты. Әлемге қазақтың атын шығаратын әншілердің қатарына қосам Ергенді. Ерекше дауыс иесі дейсіз ғой. Ерекше дауыс иесі. Талант. Роза Рымбаева апамыз хабар арнасындағы белгілі бір жобада сізді Дәурен қазақ эстрадасында жалғыз оның дауысы ерекше деп баға берген болатын. Жалпы сіздің талантыңыз, сіздің осы ерекше дауысыңыз, болмысыңыз өнердің ордасы Алматыда қаншалықты бағаланды? Сұраныстар көп болды ма сізге? Сұраныстар, енді өзімнің дарманым бар секілді, сұраныста болады, бірақ енді көбінесе қазір жеңіл әндердің уақыты болып кетті ма, сол жеңіл тойларда жаңа дыкс-дыкс деген әндерге билегенді жақсы көріп кетті ма халық, түсінбедім. Менің бірақ ондай ән жазып бәленбай ақша тауып ондай мақсат болған жоқ. Шоу-бизнес деп те айта алмаймын, өйткені кішкене той бизнесқа қарай ауысып кеткен сияқты біздің эстрада. Бұл уақытша құбылыс деп ойлайсыз ба? Әрине уақытша нәрсе ғой. Алматыда өнердің ортасында қай сазгерлермен шығармашылық байланыста жұмыс жасадыңыз? Ұлықпан Жолдасовпен, Сәбит Сейхімбеков деген шулық бір композитор бар, жас жігіт. Бейбіт Оралы ағамның студиясында болған. Композиторлардың Шымкенттің Жетісай деген ауылының Мұхит Қасқырбаев деген ағамыз бар. Зікра Қожаев деген сол екеуі тандем. Зікра сөз жазады, Мұхит әнін жазады. Өздері жаңағы Аққайын деген әні бар, Қайран өмір деген әндері бар. Сіз орындап жүрсіз де? Иә. Өздері ұсынып осындай осындай әндері бар. Елена Абдыхалықова апамыздың. Елена Абдыхалықова апамыз бір күні телефон шырылдап жауап берсем, ар жағында Елена апам екен. Балам сыртынан көріп жүрмін, естіп жүрмін. Бұйыртса Алматыда, Астанада үлкен концерттерім болады, соған бір репертуарымнан бір өзіңе келетін әндері болса көр таңдап деп хабарласқанда көзіме жас келді. Өйткені кішкентай кезімде мұнда Оралда Зенит сарайында концерт болған. Сол кезде мен жап жас баламын, Елена апатайымыз Есіңе мен алғайсыңды домбырамен орындап, сол кезде мен сол кісіге өзім жас болсам да, ана кісінде үлкен үлкен кісі ол кезде мен үшін ғашық болғам шығармашылығына, дауысына. Біраз уақыт өткен соң өзі хабарласып жаңағыдай ұсыныс айтқаннан кейін өте қуана қуана әрине қабыл алдым. Қайран өмір деген ол кісінің де әнін орындадым гитарамен екі концертте де. Мысалы керемет қабылдады, жанды дауыспен, ешқандай өңдеусіз құр гитарамен ғана. Байқағаным өңдеуін жасап, Бәленбай оған $1000 ақша жіберіп жазған әннен көрі кейде осындай қарапайым гитармен табиғи дауыспен дейсіз. Иә, 3000-дық бозалдық, 3000-дық залда бір ерекше халық, ерекше қабылдады халық. Қазіргі таңда өзінің биігінен түспей тұрған әнші деп кімді айтар едіңіз? Мен үшін Жұбаныш Жексенұлы өте керемет талант иесі, қаз дауысты кәдімгі ойы терең, талғамы биік, репертуарында да арзан әндер жоқ, мағыналы сапалы дүниелер. Жақын танысыз ба? Өте жақын танысым. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Әншілерге қазір не жетіспей жатыр? Қолдау ма? Әлде тыңдарманның талғамы төмендеп кетті ме? Сіз қалай ойлайсыз? Біріншіден әнші болу үшін музыкалық білім болу керек деп ойлаймын. Қай-қай нәрседе де өзінің жаңағы
маман болу керек қой. Қазір кейде қарнашардың кездері жиі болып тұрады. Өзінің ісімен айналыспай ма негізі? Дұрыс таңдамай. Дұрыс таңдамай ма? Айта берсең оны. Тереңге кетеміз дейсің, иә? Тереңге кетеміз, иә. Ең басынан білім керек. Ән таңдау, иә, сосын халыққа өтіп жатыр мол, сол жаңа арзан әндер өтіп жатыр деп соны үстісіне ұра берудің қажеті жоқ деп ойлаймын негізі қайта. Керісінше, соған қарсы жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Халықтың сана-сезімін, талғамын көтеру керек, соған жұмыс жасау керек деп есептеймін өзім. Өнердегі емес, өмірдегі шынайы достарыңыз кім? Мүмкін өнерде де болар. Өмірдегі шынайы досым азантаяқ. Санаулы. Санаулы. Көбісі таныстар ойында. Ал өнерде? Шын достар тек бір-екеу ғана болатын сияқты бұл өмірде. Өнерде Оралда Құбайдолла Хибашев деген композитор ағамыздың ұлдары бар, Омар, Бейбіт деген. Осы жігіттер менің өмірдегі кәдімгі шынайы дос бауырларым деп айта аламын. Өнердегі де, өмірдегі де. Өзіңізге көп сын көзбен қарайсыз ба? Жалпы сырттан сынды қалай қабылдайсыз? Әлде мүлде айтылмай ма сізге? Айтылады, неге айтылмайды? Айтылады, дұрыс қабылдайын. Егер де дұрыс айтылған сын болса, оның жаңағы өзімді жаңа кейбір қате жерлерінде түзеуге тұрсам. Жақсы жағынан қабылдайын. Адамдарды алайсыз ба? Адамның бәрі бір пенде ғой, оларды бөліп жаратын ештеңесі жоқ. Жақсы да бар, жаманы да бар, әрине адамның бәрі бес саусақ бірдей емес қой. Бірақ қай қайсымен де тіл табысуға, араласуға тырысамыз. Уәдеге қаншалықты беріксіз? Уәдеге берікпін. Мысалға бүгін сағат үште келемін дедім, келіп тұрмын дегенге. Яғни уәдеге беріксіз? Уәдеге берікпін. Айтқан сөзімді орындаймын. Бір жерден бір 5 теңгеге тойға келісіп, мысалға концертке келісіп, екінші жерде 10 теңге беріп жатса, ол жақ қайтамын ертең. 15 теңге берсе, мен сізді де онда алдап кетсем қалай болады деп түсіндіріп қоямын. Ондайла жағдайлар болды. Сіздің тыңдауыңыздағы сүйікті ән қандай? Жиі тыңдайтын? Ол классика болсын, ол қазірған болсын. Жұман Шексенұлының репертуарынан Мұхтар Шахановтың әні бар. Дархан тағдыры сені маған жолықтырды қайдан. Сіз әнші болмағанда күйші болар едім деп сіз бір сұхбатыңызда. Бұған себеп жастайыңыздан домбыраны жаныңызға серік еттіңіз бе? Иә, кішкентайымнан мені жаңағы ашатам папа деп өстім. Қолымнан жетектеп музыка мектебіне берді, баян класына. Бір жыл оқып бітірген соң келесі жылы өздігімнен барып домбыра класына жазылдым да музыка мектебінде үшінші класс оқып жүрген кезде Есниязов Ержан деген ұстазым болып әр сұхбаттарда айтып жүрем. Менің өнерге деген жалпы көзқарасымды өзгерткен сол жылы, сол кезден бастап күйдің мазмұнын, мағанасын түсіндіріп береді алдымен. Соны күймен суреттеп жеткізу ол өте бір оңай емес дүние секілді мен үшін. Сол жылдары Ержан маған сабақ беріп, қаладан, облыстан бас жүлдеге ие болдым. Музыка мектебінің жаңағы оқушылар арасында байқаудан.
Содан соң республикалық байқауға да бардым. Күйшілердің 94-ші жылы Атырау қаласында өткен. Құрманғазының 75 жылда болды, қателеспесем. Сол жерде конкурс біткен соң біраз жюри мүшелері, жаңағы Ержан ағайымның достары келіп қолымды алып, балам кем дегенде лауреат боласың деп сөйтіп құттықтап, баламыз ғой, біз жаспыз. Кейіннен дипломант 4-ші орынға түсіп қалыппыз. Сол жылы Атыраудың қызын 2-ші орынға көтеріп, мен 4-ші орынға түсіртті. Ержан ұстазым содан біраз өкпелеп, көңілі қалдырмай әйтеуір. Олдан марқұм болып кетті, өкінішке орай. Кейінгі келген ұстаздарым жаңағы дәл Ержандай маған шынымды айтсам қызықтыра алмады ма, қызығушылық болмай кетті. Кейбір мұғалімдерге Ержаннан үйренгендерімді өздерін үйретіп жіберемін, олай емес былай деп. Содан әңгімен қысқасы домбыраны кішкене сырдым да 95-терден бастап әншілікке бет бұрып, сол домбырамен шығып жас қанат байқауына шығып бастадым. Облыстық, осы қалалық облыстық. Содан бері қарай, 95-тен бері қарай ән айтып келе жатырмын қолдан келгенше. Өнерде әділетсіздікті көп көрдіңіз бе? Болды ма ондай сәттер? Өте көп көрдім. Алматыға барған жылы 2008-де бардым. Ресторанда жұмыс жасаймын кешкісін. Сөйтсем, Ержан Серікбаев келіп отыр екен достарымен. Сол жерде Ерекеңмен тағы да жақынырақ танысып, телефонымда как раз Ержанның бір әнін жаздырып қойғам. Ақ кеме деген кім білген деп айтады. Оған дейін Крымда өткен Восточный базар деген байқаудан бірінші орын алып келгем. Ары қарай енді Славянский базарға барып көрейінші деп әндер жаздырып, осынан Ерланбек Чуриннің студиясында бір-екі ән жаздырып, Славянский базарға дайындап, сөйтіп Алматыға барғам. Ержанға тыңдатып көрдім жаңа Ержанның әнін. Ержан тыңдаған бойы, бауырым, ертең бір жұмадан кейін, ол жақта бір апта дейді, бір аптадан кейін Республика сарайында кешім өткелі жатыр, соған қатысасын ба осы әнмен деп. Мен әрине оны қатысам деп, концертке қатыстым, керемет өтті. Зал қабылдады, жақсы қабылдады. Бағдарламаның соңғы жағына қарай қойды режиссер. Кейін елге хабарлап, мақтанбаймын мен, елге Алматыға келмей жатып, мен үлкен сахнаға шығып отырмын, концертке қатысып отырмын. Енді концерт болатын күні телевизорден былай қараймыз, әрі күтем, бері күтем, сөйтсем, эфирден қырқып бастапты. Кейіннен Ержан марқұм жаңа ұйымдастырушыларға айтатын көрінеді. Жаңағы толық нұсқасы шығады ғой DVD дискіде. Соған міндетті түрде Дәуренді қосатын болды. Сөйтсем, оған да қоспай жіберді. Кейін Ержан маған таңғы қала әнін береді. Осы әнді орындап шықсаң, хит боласың деген сияқты. Әліңге шейін әніңіз эфирден түспейді. Шүкір, Ержанның ниеті ғой сол. Өзіңіздің өскен ортаңыз, отбасыңыз туралы айта кетсеңіз. Негізі, сіз туралы көп мәліметтерді жинақтап қараған кезде, сіз сұхбатты аз бересіз бе? Әлде, байша айтқанда, қол жетімсізсіз бе? Жоқ. Ешқандай жаңағы посредник администратор деген жоқ. Тіпті номерімді беремін, өзім сөйлесе беремін адамдармен. Шақырған жерге барам. Шақырмаған жерге өздігімнен ойбай, мені сұранбаймын. Өскен ортаңыз туралы айтсаңыз. Өскен ортам үлкен шаңырақта, қонақ жайлы шаңырақта, ақсақалдың шаңырағында өскен. Біздер орталықта тұрдық, оны зенит зауытының тұсында. 5 бөлмелі 2 этажды. 5 пәтерлік 2 этажды ғой, соның 5 бөлмелі біздің үлкен үйіміз болды. Есік алдында жаңа
летний кухня дейді ғой, сарайымыз бар, поварымыз бар, агородымыз бар. Үйде 15-17 шақты адам тұрады. Жан жақтан келген ағайын туыстардың бала-шағасы бар, студенттер бар. Үлкен жаңарақ болып. Дастарханға отырғанда да екі партиямен тамақтанатынбыз. Жаздың күні 25-ші жаңағы мамыр күні соңғы қоңырау болса, 26-сы күні мен Орал қонақ үйінің қасынан ол кезде бір сары пазиктер жүрді ауылда. Кастравкаға пазиктің ішіне мініп алып, жаяу кәдімгідей тұрып баратынбыз. 360 километр ол кезде жолда жоқ нашар. Жаздың күні сол ауылдың тірлігін көріп жүрдім. Қарт мамам, үлкен әжеміз, соны кәдімгі сағын аңсап тұратын ауылға баруды. Жазда ауылда оқу кезінде қалада сегізінші класстардан кейін кішкене енді бұзылада бастадық, сабақта үштіктер пайда болады арасында. Ол кезде де әлі мектепте жүрсіз бе? Иә, мектепте де иә, белсенді болып сол концерттерге қатысып сөйтіп жүрдім. Мектеп қабырғасынан бастап. Сәл бұзықтықтар жасадық, есейе келіп кішкене қойдық қой. Қыздарыңыз өнерге жақын ба? Қыздарым өнерге жақын. Үлкен қызым 11-ші класс оқып жатыр. Музыка мектебін бітірді, мына Дина Нұрпейісова атындағы бірінші музыка мектебін, фортепиано класына. Ортаншы қызым Айдана қолда фортепианоға барып жүр. Кіші қызым пока енді уақытша қатты нагрузка бергім келіп тұрған жоқ. Яғни өз қалауына саласыз. Өз қалауына, иә. Негізі бірақ байқаймын, слух бар, таланты бар. Сосын қазіма не дейді анау? Телефондарда біреудің әңгімелеріне қосылып бір дегенде жасайды екен ғой қазір. Вайн дей ма не дейді, білмейміз ғой. Сондай бір дегендерді мамасы көрсетеді арасында. Актерлық қабілеті кәдімгідей жақсы екен, байқаймын. Менің көзімше ашылмайды, менің көзімше кәдімгідей сыпайы сондай. Мамалардың көзінше емін еркін жаңағы. Сыртынан байқасам, иә, талант бар екен. Менің анам да марқұм өте талантты кісі болған екен. Телевидениеде істеген, Кукольный театрда істеген Алматыда. Сол кісінің жаңа айтып тұрғаным сол ғой. Анам мені 79-шы жылы сол бірінші перзентханада тапса, 30 жылдан кейін дәл сол жерде жаңа Айдана қызым пайда болып тұр ғой. Кейде ойлап қойдым, айтасыз. Анамның жаны осы қызға кірген жоқ па екен деп бір ойлар келеді кейде. Қазіргі мақсат қандай? Шығармашылықта. Жақын, ең жақын тұрған мақсат бір бұйырса, 90-ның бірі күні 40 жасқа кеп қалады екен, Алла қаласа. Соған филармониядан қазір тапсырыс болып жатыр, жеке концерт өткізуге. Жақын арадағы мақсат сол, ары қарай көре жатармыз. Жаңа әндер жазып жатырсыз ба? Жаңа әндер, ойда жүрген материалдар бар. Жазылып жатқаннан да бар, жұмыстанып жатырмыз. Бұл концерттерден қандай белгілі әншілерді көре аламыз? Әлде әзірге құпия? Нақты айта алмаймын, иә. Қазір алдын ала айтпай ақ қояйын. Жоспарланып жатыр бірақ дейсіз. Жоспарланып жатыр. Жалпы жаныңыз құлазығанда немесе бір шығармашылық тоқырауда жүрген кезде жұбанышты қайдан аласыз? Бала шағам бір ескезем болды. Сізге шабыт береді? Шабыт береді.
Кітап оқисыз ба? Кітапты оқиын деп алдамай ақ қойын, көп оқымай. Өлеңдер жинақтарын оқып тұрам. Спортты жақсы көрем. Қай спорт түрімен алсасыз? Кезінде, бала кезінде самбаға қатысқам. Кішкене футбол ойнадық. Қазақстанның әншілердің құрамасы бар, Алатау деген. Солардың қатарында әлем чемпионатына барып келдік Москваға. Арасында билерді ойнап тұрам. Сосын өткенде Алматыда жүргенде бір ағаларым шахматты жақсы ойнайды екен. Қызығып солардан біраз үйрендім, шахматты ойнайтын болып жүрмін соңғы кезде кішкене. Сіз Оралға кеткеннен кейін Алматыдан іздеушілер көп пе? Хабарласып тұрады, иә. Неге кетіп қалдыңыз деп сұрай ма? Ондай да сұрақтар болып тұрады, иә. Бірақ Оралға кеткенмен өнерден кеткен ештеңем жоқ. Осы жерден де сапарларға шығып тұрамын. Сол кеше ғана оңтүстіктің жаңағы Шымкент қаласынан бір жақсылықтан келіп отырмын. Оның алдында Тараздан бір осы Ескендір Хасанғалиевтің байқауы өткен бізде Оралда. Соған Тараздан бір Мейіржан деген бауырым келді. Гитарамен керемет орындап айналды мейлім деген Ескендір ағамыздың әнін. Сол жерде танысып араласып кеттік. Бұйыртса тойым болғалы жатыр, соған шақырам деді. Соның тойына да барып келдім. Жалпы қайғылы тұрсаңды өнердім. Өнерде шекара жоқ дейсің ғой, иә? Бізді тамашалап отырған көрермендерімізге, Ашық әңгіме хабарының тыңдармандарына, ақжайық жұртына айтар тілегіңіз болса, мархабат. Ең бастысы елдің амандығы керек қой. Елдің аманшылығы, аспанымыздың ашығы, бауырларымыздың бүтіні, ағайынның амандығы. Тілейтінім баршаңызға дендеріңізге саулық. Ойлаған, алға қойған арман мақсаттарыңызға қол жеткізіп, балашағыңыздың қызығын көріп, тек қана бақытты күндеріңіз көп болсын деген білет. Рахмет, бүгінгі берген сұхбатыңызға ризашылығымызды білдіреміз. Лайым тыңдармандарыңыз көп болсын, әндеріңіз көрерменнің, тыңдарманның жүрегінен орын ала берсін. Амин, айтқаныңыз келсін, рахмет. Мінекей қымбатты көрермен, осымен бүгінгі Ашық әңгіме хабары аяқталды. Арнада дидарласқанша, дін аман болыңыздар ағайын.